Армысыздар, қадірмен дағайын, Алау телеарнасында көкейтесті сұхбат хабары және сіздермен бірге мен тележүргізуші Мақтагүл Тажмұханова. Жақында Қостанай облысы әкімдігінің тілдерді дамыту басқармасының бастамасымен Қостанай қаласында ауқымды брифинг өтті. Оның тақырыбы латын графикасына негізделген жаңа әліпбиді нұсқасын таныстыру. Айта кету керек, тіл ғалымдары, лингвистер осы латын графикасының жаңа әліпбиін әзірлеген болатын. Дегенмен де бұл мақұлданғанмен әлі үкімет деңгейінде бекітілген жоқ. Қазіргі таңда біз білеміз, қазақ тілінің латын графикасына көшу жөнінде дайындық жұмыстары жүргізіліп жатыр. Және елімізде 2023 жылдан бастап 2031 жылдар аралығында осы латын графикасы енгізіледі деген жоспар бар. Бүгін бізбен бейне байланыста қонақта Қостанай облысы әкімдігінің тілдерді дамыту басқармасының бөлім басшысы Кенжеғали Бимағанбетов мырза. Кенжеғали Әмірғайлыұлы, сәлеметсіз бе? Және бізбен бейне байланысқа түсіп сұхбат беруге келіскеніңізге алғысымызды білдіреміз. Сәлеметсіз бе, Мақтагүл ханым. Енді сіздердің бастамаларыңызбен брифинг өтіпті. Брифингте не айтылды, не қойылды, сол жөнінде айтсаңыз. Ең біріншіде брифингтің басты мақсаты ол жақында 28 қаңтарда өткен ұлттық қазақ тілінің латын графикасына көшірудің ұлттық комиссиясының отырысында мақұлданған қазақ тілінің жетілдірілген латын негізді әліпбиі емле ережелерінің жобасы және қазақ қаріптері орналастырылған латын негізді әліпбидегі пернетақтаның жобасын мақұлдағаны туралы. Біздің брифингтің мақсаты осы туралы көпшілікке хабардар ету болды. Ал енді осы мәселеге келетін болсақ, өздеріңіз білетінде 2017 жылдан бастап елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты бағдарламасы шыққаннан соң елімізде ауқымды тіл реформасы басталды. Демек, қазақ тілін кириллицадан латын графикасына көшіру. Әрине, әліпби өзгергенімен қатар емле ережелеріне де өзгерістер енгізу керек еді. Сондықтан біздің елімізде 2017 жылы алғашқы латын негізді әліпбидің жобасы бекітілді. Кейін тиісті өзгерістер енгізіліп, 2018 жылы қазіргі таңдағы акут негізді әліпбидің жобасы бекітіліп екінші рет. Арнайы емле ережелері әзірленген еді. Бірақ бұл әліпбидің нұсқаларына қатысты қоғам тарапынан сын айтылды, теріс пікірлер айтылды. Сондықтан осы 2019 жылдың 21 қазанында Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев тиісті мәдениет және спорт министріне және білім министрлігіне латын негізді әліпбиді жетілдіру туралы тапсырма берді. Сол уақыттан бастап елімізде осы жетілдіру жұмыстарына бүкіл ел болып қатыстык. Басты негізгі жұмысты Ахмет Байтұрсынов атындағы тіл білімі институты жүргізді. Ал осы бекітіл әліпбидің жобасы мен емле ережелерін жобасын сынамадан өткізу Шайсултан Шайахметов атындағы тіл қазына ұлттық ғылыми практикалық орталығы өткізді. Енді әліпбиге келетін болсақ, алғашқыда жетілдіру туралы тапсырма берілгеннен соң қоғам тарапынан 40-қа жуық әліпбидің нұсқасы ұсынылды. Бірақ әліпби ол жеке қаралмайды. Ол емле ережелерімен бірге қаралу керек, пысықталу керек. Сондықтан бірқатар әліпбидің нұсқалары орфографиялық топтың шешімімен алынып тасталды. Содан кейін 8 жобасы қарастырылды. Одан кейін ол да талқыдан өтіп, іріктеліп, осы 2020 жылдың ақпан айында сынамаға 3 әліпбидің жобалары ұсынылды. Кенжеғали Әмірғалиұлы, әңгімемізді ары қарай да жалғастырамыз. Сіз тамаша айтып жатырсыз. Қазіргі таңдағы дайындық жұмыстары тіл білімі институты мен Шайсултан Шайахметов атындағы тіл қазына орталығының жасап жатқан жұмыстары жөнінде. Тағы да не айтасыз? Енді айтқандай, осы 2020 жылдың ақпан айында бізге 3 жоба ұсынылды сараптамадан өткізу үшін.
бұл сынақ жұмыстарына Қазақстан Республикасының облыстарындағы барлық тіл мамандары қатысты деуге болады. Сынама жұмыстарына ол жоғары оқу орындарының филолог ғалымдары қатысты, қазақ тілі мұғалімдері қатысты, сол тіл орталықтарының мамандары қатысты. Сол өткен жылғы ақпан, осы наурыз айларында Қостанай облысында да осындай жұмыстар жүргізілді. Біздің мамандар өз тарапынан бірқатар ұсыныстар дайындап, орфографиялық топтың назарына жолдады. Енді содан кейін белгілі бір уақыт өтті. Ғалымдар, орфографиялық топтың ғалымдары осы бүкіл елден жиналған пікірлерді сараптап, бір жетілдірілген нұсқасын әзірледі әліпбидің. Енді баршамыз хабардар боламыз деп ойлаймын, болғанбыз деп. Өйткені өткен жылы 9-ші қараша күні Қазақстан Республикасының мәдениет және спорт министрі және Қазақстан Республикасының білім министрі республика президентіне Қасым Жомарт Кемелұлының алдында жетілдірілген әліпбидің жобасын ұсынды. Соны түсіндірді, пернетақтаның жобасын да көрсетті. Сол кезде президентіміз осы соңғы нұсқаны енді тағы да бір рет ғалымдармен пысықтаңыз деді. Өйткені бұған дейін халықтың талқысынан өтті, барлығымыз ой пікірімізді айттық, бірақ қалай десекті мамандарға енді жүгіну керек деді. Сондықтан осы үш ай бойы ғалымдар қарап, орфографиялық жұмыс тобының отырысында жетілдірілген әліпбидің жобасы қаралды. Содан кейін ұлттық комиссияның отырысына жіберілді осы соңғы ұсынылған әліпби. Және жоғарыда айтқандай 28 қаңтар күні Қазақстан Республикасы премьер-министрі төрағалық ететін қазақ тілінің латын графикасына көшіру жөніндегі ұлттық комиссияның отырысында жетілдірілген әліпбидің жобасы бекітіліп мақұлданды. Емле ережелері және пернетақтаның үлгісі. Енді бұл жоба мақұлданғаннан соң президенттің бекітілуіне жіберіледі. Қазіргі таңда тиісті жұмыстар жүргізілуде, енді біз осы бекітуді күтудеміз. Енді әліпбидің жобасына келетін болсақ, әліпбидің жобасы негізінен алдыңғылардан айырмашылығы ол 31 әріптен тұрады. Бізде егер кирилл негізді әліпбиде 42 әріп болса, одан бір қатар қазаққа тән емес дыбыстарды белгілейтін әріптер алынып тасталды. Жалпы әріптердің саны 31 болды. Сол 31 таңба барлық қазақ тіліне қазақ тілінен төл 28 дыбысын белгілеуге жетеді. Одан басқа бірнеше дыбыс В, Ф, Х ол басқа да шет тілдік сөздерін жазу кезінде пайдалану үшін осы әліпбиге енгізілген. Сондықтан 28-ге 3 дыбыс, жаңағы 3 әріп 31 әріптен тұрады. Енді әліпбиге келетін болсақ, біздің әліпбиде осы әліпбидің жобасында С, X және W деген таңбалар әліпбиден тыс беріліп отыр. Демек, бізді бұл таңбалар әліпбиге кірмегенімен оларды пайдаланамыз. Қандай жағдайда? Ең біріншіден бұл әлемдік, мысалы, брендтер дейміз ғой. Соларды жазған кезінде біз осы С, X және W әріптерін қолданамыз. Мысалы, Windows дейміз, мысалы, Coca-Cola дейміз, McDonald's, Mercedes және тағы басқа көптеген әлемдік брендтерді жазған кезінде бізге осы таңбалар керек. Сондықтан әліпбиге енгізілмегенімен осы үш әріп сыртынан қосымша берілген. Енді бұдан басқа әліпбиге келетін болсақ, бұнда 4 диакритикалық таңба берілген. Алғашқы нұсқаларда мысалы біз білеміз, апостроф деген болды, ол әріп үсті үтір тәрізді диакритикалық таңба. Екіншіде акут деген ол әріп үсті мынау екпін белгісін көрсететін таңба. Ал соңғы мынау ұсынылған нұсқада 4 диакритикалық таңба, ол соның екеуі әріп үсті болып келеді, ол умлаут пен макрон. Содан кейін седил деген және бревис деген таңбалар.
енді умлаутқа келетін болсақ, ол әріпті екі нүктеден тұратын танба болып келеді. Бұл дыбыстардың жіңішкелігін білдіреді. Мысалы, өзімізге тән ә, ө, ү әріптерін осы умлауттарды қою арқылы біз ажырата аламыз. Және ол қандай дыбыс білдіреді екен. Седілді алсақ, ол әріп асты. Мысалы, ұзын, нау, ш дыбысын белгілеу үшін, кәдімгі S доллар таңбасына ұқсайтын әріптің астына үтір қоямыз. Бұл ш дыбысын белгілеу үшін қолданатын седіл. Барлық диакритикалық таңбалар, нау, халықаралық фонетикалық алфавиттен алынған таңбалар болып келеді. Ал халықаралық фонетикалық алфавитті алатын болсақ, оның құрамына 160-қа жуық таңба кіреді. Олар барлық осы кездесетін дыбыстарды белгілеуге іріктеліп алған әріптермен осында диакритикалық таңбалар. Содан да мысалы, қазіргі таңдағы біздің әліпбидің жобамыз, мысалы, біреулер айтады, түрік әліпбиіне ұқсайды дейді, біреулері әзірбайжандікіне ұқсайды дейді, біреуі ағылшындікіне немесе испандікіне және тағы басқа. Ол заңды. Өйткені біздің әліпбидегі әріптер сол басқа халықтардың әліпбилері сияқты латын графикасына негізделген халықаралық фонетикалық алфавиттен алынған таңбалар болып келеді. Және олар барлығы ұқсас дыбыстарды белгілейді. Енді осы жоғарыда айтқандай, біз әліпбиге қатысты көптеген жұмыстар жүргіздік, халық арасында түсіндіру жұмыстар жүргізілуде. Содан кейін енді біз бірнеше қатар кездесулер өткіздік, өзіңіз жоғарыда айтқан брифинг өткіздік, одан басқа білім қызметкерлері арасында да осы әліпбидің жобасымен таныстыру жұмыстарын өткіздік. Қазіргі таңда енді ауқымды үлкен жұмыстар бізді алдағы уақытта күтіп отыр. Ол президентіміз бекіткеннен соң әліпбиді негізінен осы емле ережесі бекітіледі. Сол кезден бастап мамандарды дайындау жұмыстары қолға алынады. Ол біз тіл мамандарын оқыта бастаймыз жаңа әліпби мен жаңа емле ережелеріне. Ол үшін арнайы жоспар жасалады. Бізде республика тарапынан біздерге жеткізілген айтылған бірінші кезекте осы жоғарыда айтылған тіл қазына ұлттық орталығының мамандары, Ахмет Байтұрсынов атындағы тіл білімі институтының мамандары өңірлерге шығып, өңірлерде арнайы тренерлерді дайындайды деп. Содан кейін осы біздің тіл мамандарымыз арнайы дайындықтан өткен. Олар облыс бойынша тиісті осындай жұмыстарды жүргізетін болады. Түсінікті. Құрметті көрермендер, осы тақырыпқа әзірленген бейне материалымыз бар еді, соған назар аударайық. Брифингте қостанайлық мамандар латын графикасындағы әліпбидің жетілдірілген нұсқасын ұсынды. Бұл бағыттағы жұмыстар 2017 жылдан бері жүргізіліп келеді. Апострофты қолданып бірінші нұсқасын ұсынған кезде төрт айдан кейін, яғни 2018 жылы 32 әріптен тұратын екіншісі ұсынылды. Үшіншісі де әзірленді. Олардың әрқайсысы қоғам мен үкіметтің талқылауына ұсынылды. Олар көптеген даудамай сынмен наразылық тудырды. Сондықтан қазақ алфавиті бойынша жұмыс жалғасын тапты. Халықтың қоғамның пікірін ескере отырып, республика президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев 2019 жылдың 21 қазанында осы әліпбиді жетілдіру теориялық негіздер туралы тиісті тапсырма берді. Бұл жобаны Ахмет Байтұрсынов атындағы тіл білімі институты мен Шаяхметов атындағы жеті қазына ұлттық ғылыми практикалық орталық жүзеге асырды. Алфавит пен емле ережелерін тексеру жұмыстары жүргізілді дейді облыс әкімдігінің тілдерді дамыту басқармасының бөлім басшысы Кенжеғали Бимағанбетов. Биылғы жылы 28 қаңтарда республика премьер-министрінің төрағалығымен қазақ әліпбиін латын графикасына көшіру жөніндегі ұлттық комиссияның отырысы өтті. Жиналыста атқарылған жұмыстар туралы есеп берілді. Нәтижесінде алфавиттің өзі емле ережелері мен пернетақтаны орналасуы бекітілді. Жетілдірілген алфавитте ұлттық дыбыстарды білдіретін 31 таңба бар. Алфавиттің таңбалары латын әліпбиіне негізделген халықаралық
халықаралық фонетикалық алфавиттен алынған. Бұл түркі және Европа тілдердің әліппелерінің ұқсастығын анықтайды. Жақсартылған нұсқада қазақ тілінің фонемаларына мағына бере алатын диакритикасы бар алты әріп берілген, дейді Кенжеғали Бимағанбетов. Бұл жоба бір дыбыс бір әріп қағидаты бойынша жасалған. Дыбыстардың әртүрлі қасиеттеріне байланысты жеке диакритика алынады, яғни оқуды жеңілдетеді. Мұны халықаралық тәжірибеге сүйене отырып құрастырды. Оны жүзеге асыруды мәжбүрлеу жоспарланбаған. Кирилл алфавитін қолдану туралы, өйткені толық көшу жоспарланып отыр. Бұл жоба 2031 жылдан бастап қолданылады. Тиісінше кирилл алфавиті қатар қолданылады. 2023 жылы мектепке баратын балалар латын графикасына негізделген қазақ тілін үйрене бастайды, дейді Кенжеғали Бимағанбетов. Ал мектепте оқитындар оқуды кириллицада жалғастырады және бірге латын графикасына негізделген жаңа алфавитті де үйренеді. Жалпы латын графикасына көшу біртіндеп жүреді және 2031 жылы аяқталады. Алдағы уақытта әліппенің үшінші нұсқасын президентке жолдау жоспарланып отыр. Хабарымызды жалғастырамыз. Біз бүгінгі хабарымызда латын графикасының жаңа әліппенің әзірлену жөнінде айтып жатырмыз. Ал бүгінгі бізбен бейне байланыста қонақта Қостанай облыс әкімінің тілдерді дамыту басқармасының бөлім басшысы Кенжеғали Бимағанбетов. Кенжеғали Әмірғалиұлы, бұл енді бірнеше рет қайта қаралып әзірленген соңғы нұсқа деп ойлап отырмыз ғой. Жалпы енді алдыңғылардан ерекшелігінде айтып өттіңіз, ендігі қалған нәрсе оны бекіту. Ал емле ережесі қашан бекітіледі? Сонымен қатар бекітіледі ғой? Дұрыс. Емле ережесі әліппемен бірге қатар бекітілетін болады. Бұл жөнінде де бізге жоғарыдан тіл білімі институтының мамандары, орфографиялық топтың мамандары айтқан еді. Өздеріңіз естігенде жақындағы орфографиялық топ пен ұлттық комиссияның отырысында осы үш жоба ұсынылды деп. Әліппенің жобасы, емле ережелерінің жобасы және пернетақтаның. Сол қазіргі таңда біздікі бекітуді күтудеміз. Енді 2023 жылдан бастап бірінші сыныптарға латын графикасын оқыту жоспарланып отыр, солай ма? Осы алдағы жылдары бізде латын графикалы әліппе емле ережелері бекітілген кезінде арнайы 2025 жылға дейін іс-шаралар жоспары бекітілген еді. Бірақ қазіргі таңдағы өзгерістерге орай қазақ тілінің латын графикасына көшу процесі 2023-2031 жылдарға шегерілді дейді. Енді бұның нақтысын біз әрине қазір барлық жоғарыда айтылған бекіту процедураларын өткеннен кейін нақты айта алатын боламыз. Қазіргі таңда бұл жоба бар. 23 жылдан бастап бірінші сыныптарды латын графикалы негізінде қазақ тілінде оқытамыз деген. Оған дейін не бір жарым жылдай уақыт бар. Оған дайындық кезінде мысалы мектептегі оқушылар үшін, оқытушылар үшін де арнайы әдістемелік құралдар, оқулықтар әзірлеп басып шығаруға осы уақытты біз пайдаланамыз. Кейін әрине оқыту басталғаннан соң бірінші кезең-кезеңмен бірінші сыныптар, екінші сыныптар, содан кейін орта буын барлығы да осы латын негізді қазақ тілін оқып үйренетін болады. Ал алғашқы жылдарында әрине кириллицада оқып жүрген осы қатар жүргізіледі. Сіздер енді қоғамның пікірін тыңдап жүрсіздер. Жалпы пікірі қандай қоғамның қазір латын графикасына көшіруге деген? Және сіз қалай ойлайсыз? Оңай бола ма? Бұл іс қалай жүреді? Қазақ тілін латын графикасына көшіруге қатысты біздің қоғамда 10 пікір қалыптасты деуге болады. Көпшілік бұл істі қолдайды. Ал енді өзіміз байқағандай әлеуметтік желілерде кейбір кісілер әліппеге қатысты өз пікірін айтып тұрады. Ол әліппеге қатысты пікірін айтқанымен жалпы латынға көшуге қарсымыз деген ойды білдірмейді. Әрқайсы өз ұсыныстарын әрқарай ілгерілетіп өткізгісі келеді сол мәселе. Ал енді бізде 90-ға жуық ғалымнан тұратын орфографиялық топ мақұлдаған нұсқасы ол ең тиімді деп ойлаймыз. Ендігі жылы біз
осы бағыттағы жұмыстарды жандандырамыз деп ойлаймыз. Қазіргі таңда мынау бұқаралық ақпарат құралдарында да барлығын кеңінен насихаттап жүрміз ғой. Көпшілік біздің осы бағыттағы жұмыстарды негізінен қолдап жүреді. Енді дайындық жұмыстары дедіңіз, мамандарды дайындау ең алдымен ие, мектеп мұғалімдерін даярлау, себебі 2023 жылдан бастап бірінші сыныптарды латын графикасында үйретуді бастаса, бұл алдымен мамандардың дайындығы керек. Сонымен қатар қоғамды, халықты ең алдымен мына аты жөні жазуда латын графикасына көшіреді деп атырмыз, ия, жақын арада. Е, дұрыс, жоспарға сәйкес 2021 жылы әліпби бекітілгеннен соң жаңа қазақ азаматтарының, жалпы азаматтардың есімдерін жазу сондай нұсқаулықтары да барлығы да бекітіледі. Көптеген әдістемелік нұсқаулықтар шығарылады. Сол нұсқауларға сәйкес біз ертең аты жөнімізді жазуды қалай дұрыс екен сол көретін боламыз. Елді мекендерді қалай жазу керек, оны да барлығын біз алдағы уақытта тиісті осындай әдістемелік құралдар арқылы білетін боламыз. Перде тақта дедіңіз, яғни бұл клавиатурадағы, е, әріптер? Дұрыс, клавиатурда енді барлық осы өзімізге тән дейміз ғой. Дыбыстар, әріптер, олар перде тақтаның нұсқасында он жағынан орналасқан, және ол біз өзіміз үйреніп қалған басқұратын аумақта орналасқан. Қазіргі таңда біз қазақ тіліндегі әріптерді басу үшін цифрлар орналасқан клавиатураға басып тұрамыз ғой. Ал ендігі кезде тек қана біз өзіміздің осы қол үйренген аумақта жұмыс істейтін боламыз. Олар барлығы да зерттеліп, арнайы ұлттық комиссия жанындағы техникалық топтың мамандарымен сараптамадан өткізілген, және қай жерде тиімді орналасу керек, соны барлығын ескеріліп жасалған пернетақта. Жалпы сіздерге келіп жатқан тұрғындар бар ма? Сіздерге келіп жүгінуге болады, иә? Енді қарапайым халықтың бұл ретте сұрағы көп, себебі оқушыларды оқыта бастағаннан кейін ол әріптерді ата-аналар да білу керек. Дұрыс айтасыз. Негізінде латын негізді әліпби бізге жат бір бейтаныс нәрсе емес. Біз қазіргі таңда сүретін өмірімізді бүкіл осы латын графикімен кездесеміз, ие. Мысалы, жоғарыда бір айтылғанда, біз әлемдік брендтер дедік, ие. Кез келген брендті біз еркін оқи аламыз ағылшын тілінде жазылғанымен, ағылшын әріптермен жазылғанымен. Сол сияқылды, латын негізді әліпбиді бізде барлық азаматтар көпшілігі, басым көпшілігі біледі деп айтуға болады. Өйткені бізде мектепте оқыған кезінде барлығымызды шет тілдерін оқып үйрендік. Біреулері француз, неміс тілдері болса, біреулерінде ағылшын тілдері болды. Одан басқа ғылымды алсақ, мысалы, химия, физика, ондағы көптеген периодтық жүйені алсақ, 120-дан астам, 120-ға жуық химиялық элемент бар, барлығы латын осы әріптермен жазылған, е, атауларды латынша мысалы. Оны барлығында оқиды, көреді, таниды. Қандай? Одан басқа физикадағы мысалы өлшем бірлігі бар, онда да барлығы латын графикасында. Демек, біздің азаматтардың басым бөлігі латын графикасымен таныс. Сондай-ақ, бұл латын негізді әліпби ол болашаққа бағытталған ғой, біздің жас буынға негізінен арналған әліпби болып келеді. Қазіргі біздің аға буын, мысалы, олар осы латын графикалы әліппиге көшпейді, мысалы. Оларға жеткізілетін ақпарат сол кириллицада болады. Ешқандай дискомфорт болмайды. Ал жастар үшін, мысалы, еш қиындық туғызбайды деп ойлаймын. Өзіміз интернетқа кірсек те, мысалы, электрондық порталар біз бәріміз латын графикалы әліппиде. SMS-тар кезінде жазатын еді, енді қазірді, мысалы, WhatsApp мессенджерлер арқылы да жазады, бір-бірімен хат алысады. Онда да неғұрлым көбірек
мәтін тері үшін латын графикасындағы әріптерді қолданатын мысалы. Сонда ол көлемі көбірек мәтін теруге болады. Олды барлығыды бізге таныз. Түсінікті. Кенжеғали Әмірәліұлы, бізге берілген уақыт аяқталып қалды. Сондықтан да бізбен бейне байланыс қатысып, осы латын графикасының жаңа әліпби нұсқасы жөнінде сұхбат бергеніңізге алғысымызды білдіреміз. Әрине, жоспарларыңыз сәтті іске асын дейміз. Құрметті көрермендер, бізбен бейне байланыста болған Қостанай облысы әкімдігінің тілдерді дамыту басқармасының бөлім басшысы Кенжеғали Бимағанбетов болатын. Мен сіздермен келесі кездескенше қоштасамын. Аман сау болыңыздар.